Атырау облысы Қызылқоға ауданына қарасты төрт ауылда аша тұяқты мал арасынан ауру шықты. Сиыр мен қой ешкі жем судан қалып, аузынан су ағып аз күнде азып кетеді екен. Аурудың алғашқы белгілері өткен қараша айында осы ауданға қарасты Сағыз ауылынан шыққан еді. Ол кезде аталған ауылдан 90-ға тарта мүйізі ірі қара мен 100-ден астам ұсақ жандықтан ауру белгілері анықталған. Мал мамандары зертханалық сынама негізінде бұл аурудан жұқпалы ринотрахеиттік вирусты диарея деп тапты. Ауру ошағын оқшаулау мақсатында облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының ветеринария бөлімі Сағыз ауылында 31 желтоқсаннан бастап бір айлық шектеу жариялаған болатын. Енді жұқпалы індет Миялы, Мұқыры, Жангелдин ауылдарындағы малдардан да шыға бастапты. Бүгінде ауру малдың саны 600-ден асқан. Осыған орай мал дәрігерлері аша тұяқтыларды жаппай еге бастады. Сондай-ақ ауру малдың өнімдерін пайдалануға тыйым салды. Қолдағы малды сатуға немесе союға да рұқсат жоқ. Бұл жерлерден 14 сынама алып Нұрсұлтан қаласындағы ұлттық ветеринарлық орталығына жіберіліп, ринотрахеит және вирусты диарея ауруына оң нәтиже берді. Көрші облыстардан, Ақтөбе облысынан қосымша мамандар тартылды бұл жерге. Және жергілікті мамандар бар, 32 маманға жуық ветеринар шаралар жүргізіп жатыр.